ауыл шаруашылығына мынандай тірлік жасап жатырмын деп өнеркәсіп министрінің аузынан бір сөз шықпады. Мынау менің жалпы министрге және бүгінгі қатысып отырған басқа өкімет мүшелеріне айтарым. Егерден біз Қазақстанды аграрлы ел мемлекет ретінде сіздер мойындамайтын болсаңыздар, онда Қазақстанның болашағы болмайды. Онда бүгін сіздер айтып отқан жаңағы ана жерден зауыт саламын, жерден мәшine саламын, бәрі бос сөз. Мәселе солай, құрметті ағайындар. 20 миллион халық тамақ жейді. Отырған барлық министр, барлық шенеунік, бүт Қазақстандар тамақ жейді. Мен сол жаным ауырады. Сіздердің бір сөздеріңізді жақсы естігем жоқпын. Мынау сұмдық қой, айналайындар ау. Ауылдың біттік, тоздырып бітірдік. Ауыл 6295 ауыл қалды. 1500 ауылдың бәрін талқанын шығардық. Оптимизация, ақша керек деп. Ең алдымен адами фактор бірінші кезекте болу керек. Ақша емес. Мәселе солай, Шарлапаев мырза.